Рамазан айы мүбәрәк болсын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Аллахумма аллимна ма янфауна ва анфа'на бима аллямтана. Вазидна илман ва тукан ва салахан фид-дини вад-дунья. Я акрамал акрамин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті жамағат, бауырлар, ағалар, інілер, апалар, қарындастар, Алла Тағала бүгінгі Рамазанның жұмасындағы Алла Тағала бүгінгі құлшылықтарыңызды, қасиетті күндегі дұға тілектеріңізді, хайр ихсан садақаларыңыздың барлығында құзырында сауаптан жазып қабыл етсін. Рамазан үлкен мүмкіндік. Рамазан мүмкіндіктер мектебі. Рамазан Алла Тағаланың бізге рахымы, мейірімі. Рамазан айы бұл Алла Тағаланың бізге сыйы, құрметі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Рағима анфу абдин адрака рамазан фалам йуғфар ла". Рамазанның осы қасиетті айдың жартысынан өтіп кеттік біз. Сондай мүмкіндік минуттар, секундтар өтіп атыр. Пайғамбарымыз мына хадисте былай дейді: Рамазан айына кіріп, Рамазан айына куә болып, күнәсі кешірілмеген адам оңбайды дейді. Не деген ауыр хадис. Рамазан айына келдік. Рамазан айында Алла Тағаланың мейірім айы, алғашқы 10 күндігі мейірімі, ортасы кешірімі, соңы тозақтан құтылу, сауаптар еселенеді. Алла Тағала оның есесінде, сауабында, өзінің хұзырында қияметке, ахиретке жасырып қойды. Осындай береке айы кірді, ораза ұстамады, тарау қоқымады, аузын, көзін, аяқ қолын харамнан тыймады, өзін тәрбиелеуге осыншалықты мүмкіндікті мектепті пайдаланып әрекет жасамады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол құл жөнінде, сол адам жөнінде айтып отыр. Алла одан болып қалуды сақтасын. Айтады: «Иллам юғфар ләху фи рамадан фәмәтәд». Егер Рамазанда оған, Рамазанда оның күнәлары кешірілмесе, ол Рамазанды тиімді пайдаланбаса, құлшылыққа, игілікке, өзін жан-жақты тәрбиелеуге, рухани тәрбиелеуге, нәпсін тәрбиелеуге, қайырымды болуға, мейірімді болуға, ол қашан өзін тәрбиелейді, оның күнәсі ол қашан кешіріледі, ол қашан құлшылықты жасайды. Себебі бұлайда, өздеріңіз білесіздер, жамандықтың жолдарын бәрі қиындап, жақсылықтың жолдары жеңілдейтін ай. Шайтандардың, жындардың, жаңа көсемдері, үлкендерінің бәрі шынжырланатын ай. Алла Тағала бұл айды баршамызға тиімді, ұтымды, сауаппен пайдаланып қалуды нәсіп етсін. Бұл ай, сондай мүмкіндіктердің айы, соның ішінде бұл ай Құран айы. Құран. Алланың кәләмі. 14 ғасырдан бері үтір нүктесі өзгермей келе жатқан Алланың кітабы осы айда түскен. Алла Тағала Құран кәрімде айтады: «Әстағизу биллахи мінәш шайтанир раджим». «Шәһру рамадан әллази унзила фихил Құран худан линнас». Рамазан айы сондай ай, бұл айда Құран түсті. Құран Алланың тарапынан адамдарға түсті деп тұр. Алланың тарапынан адамдарға келді. Екі өмірдің бақытына жетелейтін кітап мұсылманды. Не үшін худан линнас? Адамдарға тура жол болып түсті.
Құранды кім ұстанатын болса, Құранға кім жабысатын болса, ол араспайды. Мүмкін емес оның. Міне, тура жол себебі. Худан линнас. وَبَيِّنَاتِ مِنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ. Туралықтың жолдарын көрсетеді, айғақтарын көрсетеді осы Құран. Және ақ пен қараны ажыратып береді. Біз көп жағдайда ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін білмей қалып жатамыз. Адамның ақ пен қараны ажырата білуі және дұрыс пен бұрысты білуі, қайсы жол жаман, қайсы жол жақсы екенін білуі, оның өзі үлкен нығмет. Ол әркімге берілмейді. Алла Тағала Құран Кәрім тағы бір аят айтады. Я айюхаллазина аману ин таттақуллаха яджал лакум фурқана. Ей иман келтіргендер, егер Аллаға тақуалық етсеңдер, сендерге ақ пен қараны, дұрыс пен бұрысты, жаман мен жақсыны ажырататын қасиет беріп қояды дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады: «Иттақу фирасатал мумин, фаиннаху яра бинуриллях». Момын мұсылманның парасатынан сақтаныңдар, себебі момын мұсылман Алланың нұрымен қарайды. Міне, осындай қасиетті бізге үйрететін тұла бойымызда, санамызда, көкейімізде осы қабілетті тәрбиелейтін кітап. Ол үлкен бақыт. Ол үлкен бақыт. Тағы бір аят айтады. Инна анзалнаху фи лейлатил қадр. Қадр сүресі. Лейлатул қадр. Бұл Құранды біз Қадыр түнінде түсірдік дейді. Қадыр түні Құдай қаласа алдымызда келе жатқан түн. 11-ші маусымнан 12-ші маусымға қараған түні Құдай қаласа көпшілік ғұламалардың мәзхабы, ұстанымы, пікірі бойынша сол түні 27-ші түні, яғни 26-сынан 27-сіне қараған түні Рамазанның Қадыр түні болады деп біз болжаймыз, солай деп сенеміз. Сол түнді айтып отыр, сол түні бұл Құран түсті дейді. Рамазан айында. Тағы бір аятта инна анзалнаху фи лейлатин мубарака. Бұл Құранды біз сондай берекелі, мұбарак түні түсірдік дейді. Мұбарак түні түсірдік. Ол Қадыр түні. Қадыр түні несімен мұбарак, несімен берекелі? Қадыр түні жақсылығымен берекелі. Ол күні жердің бетін, аспаннан түсетін періштелер қаптайтын түн. Ол түнгі құлшылық мың айдан хайырлы, мың айдың құлшылығынан сауабы көп құлшылық. Одан артық береке, қандай береке керек одан артық, көрдіңіз бе? Сондықтан Алла Тағала Духан сүресінде Лейләти Мубарака деп атап отыр. Бұл берекелі түнде Құран түсті. Ол қалай түсті? Ибн Аббас радиаллаху анхума, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның немере інісі айтады. Унзилал Құрану фи лейләтил қадри минас самаил улия джумлатан вахида. Қадыр түні Құран жоғарғы аспаннан төменгі аспанға бір кітап күйінде түсті дейді. Міне осыны айтамыз біз. Рамазан айын Алла Тағала төменгі аспан дүниесіне, аспан дүниесі деп атаймыз оны, аспан дүниесіне Құранды толығымен кітап ретінде түсіруге осы Қадыр түні таңдап отыр. Сосын айтады: "Фумма фуррика фиссинина бааду". Одан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға сол аспан дүниесінен Жабраил алейхиссалам 23 жыл бойына өзінің уақытымен әрбір оқиғаның барысымен, немесе оқиғаның болуы шартта емес, өз уақытымен Алланың әмірімен біртіндеп аяттап тасып отырды дейді. Міне, Қадыр түнінде Рамазан айында Құран түсті дегенді біз ғұламалардан осылай үйренеміз, осылай түсінеміз. Бұл жердегі мәселе тек қана Құран емес. Рамазан айының соншалықты берекелділігі Алланың кітаптарының айы екен, тек қана Құран айы емес. Тағы бір хадистен көреміз.
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Имам ат-Табарани риwayat ететін, Имам Ахмад риwayat ететін хадисте айтады. Унзилат сухуфу Ибрахима аввала лейлатин мин Рамадан. Мен қараңыздар. Ибрахим алейхиссаламның парақтары, ол кісіде толығымен кітап болмаған, парақтар болған. Сухуф дейді. Сол Рамазанның алғашқы түнінде түсті дейді. Ибрахим алейхиссалам Рамазан айында. وأنزلت التوراة لست مضت من رمضان. التوراة وموسى عليه السلام من كتابه. رمضان айының 6-шы күні түсті дейді. Рамазан айында. وأنزل الإنجيل لثلاث عشرة مضت من رمضان. ал انجيل ол عيسى عليه السلامның кітабы. ол Рамазанның 13-шы күні түсті дейді. وأنزل الزبور لثماني عشر خلت من رمضان. زبور داود عليه السلام من كتابه. ونوزن أيضا رمضان نم ونسي جزن شو نتستري. وأنزل القرآن لأربعين وعشرين خلت من رمضان. بالحديث تي وصله يد بير وترز. القرآن والرمضان نم جرما تورن شو نتستري. يعني هو جرما تورني جرما بيسني قرعان تنه. Рамазан, демек, соншалықты берекелді Алла Тағаланың кітаптарын пайғамбарларына түсіруге таңдалған ай. Осыншалықты ерекше ай. Ал енді бұл Құран айы деп атырмыз. Құран оқудың сауабы қаншалықты. Біз бір нәрсені көп жағдайда бағаламаймыз. Мына көңілдің тыныштығы деген, жалпы жан дүниенің тұрақтылығы деген ол ең үлкен нығметтердің бірі. Жан дүниесі тұрақты емес, көңілі тыныш емес адам ол ең бақытсыз адамдардың бірі. Сондықтан көңіліңіз тыныш па, Алланың зікірімен немесе Алла Тағаланың құлшылығымен ол үлкен бақыт. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл жөнінде айтады. Мәштамаа қаумун фи буютин мин буютилла. Қандай да бір қауым, қандай да бір Алланың құлдары, Алланың үйлерінің біреуіне жиналса дейді. Ятлуна китаб Алла. Алланың кітабын оқиды олар. Алла Тағаланың аяттарын бір-біріне үйретеді. Алла Тағаланың аяттарын, кітабын талқылайды, тәпсірлейді, түсінеді, үйренеді. Ва ятадарасунаху байнахум. Өз ара сон дәріс қылады. Илла назалат алейхимус сакина. Солай ететін болса Алла Тағала оларға таныштықты береді дейді. Көңілдері жай табады. Жан дүниелері тұрақталады дейді. Кімде кім демек? Жан дүниесінің тұрақты болуын, тыныш болуын, көңілінің жай болуын қалайтын болса, Алланың кітабын оқу керек. Ва ғашиятуһур рахма. Және Алланың рахымы оларды бөлейді, Алланың рахымына бөленеді ол қауым. Ва хаффатуһул малаика. Және оларды періштелер қоршайды дейді. Сізді періштелер қоршап, Алланың әмірімен сол періштелер сізді бәледен, жаладан, әр түрлі жымысқы әрекеттерден, дұшпандықтан, қастандықтан сізді сақтап жүретін болса, ол деген үлкен бақыт қой, ол үлкен нығмет. А солай қалайтын болсақ періштелердің бізді қоршап, қорғап жүруін, Құран оқу керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям уәдесі. Қазір мысал үшін сіз бір жерде қызмет жасайсыз. Жоғарыдағы бастықтар, тағы бір орталарда, үлкен орталарда сізді мақтады. Ой, ол кісінің қызметі жақсы, елге жақсы қызмет жасап жатыр. Осы қызметке келгелі бері үлкен-үлкен шаруаларды бітірді. Алла разы болсын одан. Немесе ол деген мықты маман деген секілді қып, сізді тілге тиек етіп мақтап жататын болса, оны сіз кейіннен білсеңіз, қандай мысал үшінге жаңағы еңсеңіз көтеріліп, оған масаттанасыз, риза боласыз. Жақсы ол. Ал енді жаңағы қауым,
Алланың кітабын оқып, Алланың үйіне келіп, Алланың кітабын оқып, үйреніп, өзара дәріс қылатын қауым Алланың құзырында мақталады екен. Алла Тағала өзінің құзырындағы періштелерге айтады екен, міне, түгенше қауым менің кітабымды оқып, бір-біріне үйретіп жатыр, дәріс қылатыр деп. Өзінің құзырында Алла Тағала ескереді екен. Көрдіңіздер ме? Жай ғана бұл дүниеде бір жерлерде мақталсақ қандай жағымды болады көңілімізге, өзімізге. Ал Алланың құзырында мақталу деген. Осыны қалайтын болса, адам Алланың кітабын оқу керек. Негізі көре алмаушылық деген өте жаман қасиет. Біреудің басындағы бақты көре алмай, соны тартып алғым келіп, ол адамның ішінен жейтін дер. Ол ішінен жеп ол адамды өзін түгететін дерт ол. Алла сақтасын. Сондықтан біз Фалақ сүресінде وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدْ деп кән көре алмаушы адам көре алмай бізге жамандық жасауға әрекет жасаған кезде оның жамандығына не Алла сақта деп Алла Тағалаға біз сыйынамыз. А бірақ екі дүниеде, екі мәселеде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, көре алмаушылық болып саналмайды дейді, сен оған қанша қызықсаң да дейді. Екі. La hasada illa fi ithnatayn. Rajulun ataahu Allahu al-Qur'an fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Біріншісі, Алла Тағала оған Құранды берген. Ол сол Құранды күндіз-түні оқиды. Күндіз-түні сол Құранды қайталайды. Қазір Аллаға шүкір біздің қарияларымыз осы мешітте, бүкіл қаланың мешіттерінің барлығында кешке қарай түндік сағат 12-1-ге дейін жамағатқа Құранды оқып, намаз өтіп беріп жатыр. Қарияларға қызығатын болсаңыз, көре алмайтын болсаңыз, осы қарияларды көре алмау керек. Пайғамбарымыз айтып отыр, ол көре алмау күнә емес дейді. Негізінде көре алмау күнә. Сосын екінші, وَرَجُلٌ آتَاهُ اللَّهُ مَالًا فَهُوَ يُنْفِقُهُ آنَاءَ اللَّيْلِ وَآنَاءَ النَّهَارِ. Хадисті имам Әл-Бұхари, имам Муслим жеткізген. Және Алла Тағала бір кісіге дәулет берген, мал мүлік берген. Ол мал мүлікті Алланың разылығы үшін күндіз түні жаратады дейді. Жақсылыққа жаратады. Елдің, діннің, отанның, мұқтаждың қызметіне жаратады. Берген ол өзіне сол берген бай дәулеттің ол қанша мысал үшінге 1000 квадрат, 2000 квадрат үй салып алғанымен түнде ұйықтайтын жері болмайтын бір 10 квадрат метрде ұйықтайды бұл кішкентай бөлмеде. Болды. Қалған бәріне ол күнделікті мұқтаж емес. Оған миллиондап мал мүлік бергенмен күнделікті ары ары кеткенде бір 10.000 5.000 теңгеге мұқтаж. Күнделікті қажеттілігі. Қалғанына шын мәнінде өз мұқтаж емес. Соны ол түсінеді. Сөйтеді де қалғандарын мен мұқтаждарға беріп отырайын. Қалған игілікке жаратып Алланың жолында сарп етіп сауап жинайын. Деп күнделікті сонымен садақа берумен, күнделікті қайырымдылық жасаумен айналсады. Міне соған соны көре алмау керек деп пайғамбар. Құран оқыған адамның қияметтегі дәрежесі қандай болады? Абу Хурайрадан жететін хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Яджиу сахибул Құрани яумал қияма. Фаякулу я Роб хуллихи. Құранның иесі Құранды көп оқыған адам қиямет күні келеді дейді. Я Роб, оны киіндір дейді деген. Фаюльбасу тажал карама. Және құрмет тәжін кигізеді деген оған. Құранды көп оқыған адамға. Қияметте құрмет тәжін кигізгісі келмейтін кім бар? Бәріміз кигізгіміз келеді. Құрмет тәжін кигізеді. Сумма якул я раб зидху. Сосын я раб тағы да киіндірші, тағы да ерекшелендірші мына кісіні деген тілек болады. Сол уақытта фаюльбасу хуллатил карама. Сосын оған құрмет киімі киіндір. Құрмет киімі кигізіледі. Сумма якул я раб ирди анху. Я раб ирди анху. Одан разы болшы.
Сол уақытта оған айтылады екен: «Иқра варқа ва юзаду би кулли аятин хасана». Оқы Құранды. Оқы және дәрежең жоғарыласын, көтеріл. Оқы, көтеріл. Сөйтіп, әр аятты оқыған сайын оның дәрежесі бір дәреже көтеріліп, бір жақсылық арта береді дейді әрбір аятқа. Бұл Құранды оқушының қияметтегі жағдайы. Біз қанша жақсылық амалдар жасағанымызбен, құрметті жамағат, амалдарымызбен жәннатқа кіре алмаймыз. Керек болса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзі айтады: «Мен амалдарыммен жәннатқа кіре алмаймын, Алланың рахымы болмаса», дейді. Сол секілді біз шапағатқа мұқтажбыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзіміз ұстап жүрген ораза жөнінде, Құран жөнінде былай дейді: «Ас-сияму вал-Құрану яшфа'ани лил-абди яумаль-қияма». Алла тағала оразаларымызды қабыл етсін. Ораза мен Құран құлға, адамға шапағатшы болады дейді. Шапағатшы деген не ол? Шапағатшы деген бір адамның жақсылыққа жетуіне себепші болу, көмектесу, қолдау, араға түсу. Сондықтан секілді біздің қазақ әруақ қолдасын деген әңгімені айтады. Яғни сол әруақтар маған шапағатшы болсын деп. Яғни пайғамбарымыз шапағатшы болсын деген секілді. Сондықтан деп мен кейде ойлаймын. Яғни шапағатшы деген қолдайды. Яғни Құран ораза қолдайды. Ораза айтады екен. Күнделікті қазір Алла Тағаланың разылығы үшін таңертеңнен кешке дейін біз суды ішпей, тағамды жемей, құмарлығымызға бармай оразаны Алланың разылығы үшін ұстап жүрміз. Осы ораза айтады екен: «Я Раб, мәнаатуху таама ваш-шахавати бин-нахар, фашаффи'ни фи». Я Рабби, я Алла, оны мен тағамнан, сусыннан және құмарлықтан күні бойы тыйдым оны. Маған оның жәннатқа кіруіне себепші болуға рұқсат бер, мүмкіндік бер деп ораза Алладан дұға қылып сұрайды екен. Иншалла осы оразамыз тіл бітіп Алланың құзырында қиямет күні солай сұрайды. Құран айтады екен: «Ваякулул Құран, манаатухун наума биллейл, фашаффи'ни фи». Я Алла, мені оқимын деп ол түнде ұйқыдан қалды, күндіз күлкіден қалды. Сондықтан ол еңбектенді, сондықтан маған мүмкіндік бер, оған шапағат етейін. Жәннатқа кіруіне себепші болайын, күнәлерінің кешірілуіне себепші болайын, соған қолдау көрсетейін. Дейді сосын: «Фаюшаффа'ан». Екеуінің дұғасы қабыл болып шапағатшы болады. Алла тағала ораза мен Құранның оқып жүрген, Құранымыздың ұстап жүрген оразамыздың қияметте шапағатшы болуын баршамызға нәсіп етсін. Ораза, жалпы Рамазан, бұл Құранды дәріс қылатын ай, Құранды көп оқитын ай. Сондықтан мен жаңа айтып өттім, кешкі тарауық намаздарында біз хатыммен оқып атырмыз намазды. Хазіреті Омардың сүннеті. Иншалла орталық мешітте қадір түні сол хатымның дұғасын жасаймыз, Құранды толығымен оқып бітіреміз деп ниет қылып отырмыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: әрбір хатымнан кейін, яғни Құранды толық оқып біткеннен кейін қабыл болатын дұға бар деп. Сол қадір түні Құдай қаласа дұғамыз қабыл болсын, көбірек жамағат қатыссын, сол қабыл болатын дұға да болсын. Және келетін жамағатымыз, халқымыз мешітке қадір түнінде ниет қылып келетін көптеген біздің жамағаттарымыз болады. Солар хатым Құранды түсінсін деген ниетпен қадір түнінде ниет қылып отырмыз. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда келе жатқан сүннет Рамазан айында Құранды көп оқу, Құранға көңіл бөлу. Хадис келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кана аджуадан нас, ең жомарт кісі болған дейді. Ва кана аджуаду ма якуну фи Рамадан хина йалқау Джибрил. Және пайғамбарымыздың жомарттығы Джабрил алейхиссаламмен Рамазанда кездескен уақытта одан да артып кететін. Не үшін кездеседі?
وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. Peygamberimizin sünneti. Kündü, her tünü Cebrail aleyhisselamın kizdesip Kur'an'da, Kur'an'da ders kılatın, Kur'an'da tapsıratın, Kur'an'da yürün etin. Kur'an'ın Peygamberimiz teksert etin. Sonduktan, kazirge deyin kelejatkan sünnet, kazirge deyin kelejatkan Müslüman aleminde, Müslüman ümmetinde, bizde adet, біз Рамазанда Құранға көбірек көңіл бөлеміз. Рамазан Құран айы. Сондықтан Рамазанды тиімді пайдаланып, Құранды арабшадан оқи алмайтын біздің бауырларымыз, ағаларымыз, жамағаттарымыз осы айдың берекесін, осы айдың ерекшелігін пайдаланып, Құранды үйреніп қалуға, Құранды оқуды білетіндер, Құранды хатым қылып қалуға, Құранды жаттағандар, Құранды тарауық намаздарында хатым қылып, халыққа оқып беріп, қызмет жасап, әрекет жасап қалу керек. Бұл себебі бізге Алла Тағаланың жылында бір рет беретін, бір ай ғана беретін мүмкіндігі екінші мәртебе қайталанбайды. Келесі жылға дейін Рамазан қайтып, қалған 11 айда келмейді. Сондықтан Алла Тағала осы айдың берекесін баршамызға нәсіп етсін. Біз үлкен біздің ғұламаларымызды қарайтын болсақ, көреміз Имам Мәлік мысалы. Хадис оқуды, сонымен бірге басқа ғылымның иелерімен, ғұламалармен отырудың бәрін тоқтатады екен де, Рамазан айында Құран оқуға көңіл бөледі екен. Құран оқуға. Суфиян ас-Саури де солай. Бүкіл құлшылықтарын, яғни нәпіл құлшылықтарының барлығын тоқтатып, Суфиян ас-Саури деген үлкен табиғин ғалым. Сол кісі нәпіл құлшылықтарын бәрін тоқтатады екен де, бүкіл уақытын осы Құранды оқумен Рамазан айында, Құранды хатым қылумен өткізеді екен. Себебі ол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннеті. Ал тура жол, ол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннетін ұстануда. Сондықтан Алла Тағала баршаңызға Құранды үйренуді, Құранды ұстануды, Құранмен екі өмірде бақытты болуды нәсіп етсін. Алла Тағала Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннетімен жүруді баршаңызға нәсіп етсін. Сосын енді өздеріңіз білесіздер, кеше саяси қуғын-сүргін құрбандары күні болды. Ол енді біздің мынау еліміз осылай тәуелсіздікке жету үшін, ел, отан, жеріміз бізге осылай аман есен жету үшін талай біздің арыстарымыз, азаматтарымыз, талай біздің боздақтар өздерінің жанын қиды, жанын құрбан қылды. Соларға да дұға қылуды, соларға бір құрандарымызды бағыштауды, хайырлы ихсан садақаларды сол кісілердің атынан беруді де ұмытпайық. Кішігірім болса да, себебі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, құрманың жартысы болса да садақа қылуға ешқандай кішкентай деп ойламаңдар, оны кемсітпеңдер, жартысы болса да садақа қылыңдар Алланың жолына дейді. Алла Тағала баршаңызға разы болсын, Рамазан айы баршаңызға мұбарак болсын, қалған Рамазанның күндерін иншалла тек қана сауаппен өткізуді нәсіп етсін. Бір рахметке.